Құрма табиғи түрде өте пайдалы жеміс. Оның құрамында адам ағзасына қажетті көптеген дәрумендер мен минералдар бар. Дәрумені иммунитетті нығайтады. Дәрумені көру қабілетін жақсартады. Дәрумені қан ұю процесіне көмектеседі. Минералдар. Калий жүрек пен бұлшықеттер жұмысына пайдалы. Магний жүйке жүйесін тыныштандырады. Темір қан түзілу процесіне қажет. Кальций сүйектер мен тістерді қатайтады. Фосфор мидың жұмысын жақсартады. Құрманың пайдасы. Энергия көзі жоғары табиғи қант мөлшерінің арқасында шаршаған кезде күш-қуат береді. Жүрек денсаулығы калий мен магний қан қысымын реттеуге көмектеседі. Ас қорыту жүйесін жақсартады. Клетчатка ішек жұмысын реттеп іш қатудың алдын алады. Қан аздықтың анемия алдын алады. Темірдің жоғары мөлшері гемоглобин деңгейін көтеруге көмектеседі. Мидың жұмысын жақсартады. Фосфор мен тобы дәрумендері есте сақтау қабілетін арттырады. Иммунитетті нығайтады. Антиоксиданттар мен дәрумендер ағзаны зиянды токсиндерден қорғайды. Қартаю процесін баяулатады. Құрамындағы антиоксиданттар теріні жас әрі сау ұстауға көмектеседі. Салмақ қосуға да, арықтауға да көмектеседі. Аз мөлшерде жесеңіз, тоқтық сезімін береді, ал көп жесеңіз, калория көзі ретінде салмақ қосуға көмектеседі. Құрманы күнделікті 3-5 данадан тұтыну денсаулыққа өте пайдалы. Ораза айында ауыз ашқанда құрмамен ашудың бірнеше діни, денсаулыққа пайдалы және тарихи себептері бар. Діни себебі. Құрмамен ауыз ашу пайғамбарымыз Мұхаммедтің сүннеті. Хадистерде ол оразасын алдымен бірнеше құрмамен немесе су ішіп ашқандығы айтылады. Сіздердің біреулеріңіз ораза ашатын болса, оны құрмамен ашсын, өйткені ол берекет. Егер құрма таппаса, сумен ашсын, өйткені су тазартушы. Әбу Дәуд, Тирмизи. Бұл хадиске сүйене отырып, мұсылмандар ауыз ашқанда алдымен құрма жеуге тырысады. Денсаулыққа пайдасы. Қан қысымын тез қалпына келтіреді. Күні бойы аш жүрген кезде қандағы қант мөлшері төмендейді. Құрма құрамындағы табиғи қанттар, глюкоза, фруктоза, ағзаға тез сіңіп, энергия береді. Асқазанды ауырлатпайды. Қатты аштықтан кейін ауыр тамақ жеу асқазанға салмақ түсіруі мүмкін. Ал құрма жеңіл сіңетіндіктен асқазанға жағымды әсер етеді. Ас қорыту жүйесін жақсартады. Құрма ішек қозғалысын реттеп, іш қатудың алдын алады. Дене су балансын реттейді. Құрмадағы калий мен магний судың ағзада дұрыс бөлінуіне көмектеседі. Тарихи және мәдени себебі. Құрма араб елдерінде кең таралған жеміс. Ол ыстық климатқа бейімделген, ұзақ сақталады және жеңіл тасымалданады. Пайғамбар заманында құрма негізгі тағамдардың бірі болғандықтан ораза ұстаған адамдар үшін ең қолайлы азық еді. Қазіргі таңда да көптеген мұсылмандар ауызашарда алдымен құрма жеп, осы сүннетті жалғастырып келеді.